Армысыз құрметті футбол серком футболдан. Олимпиад кафе алқасынан көбігі Шарықтау шегіне жетті. Бүгін финал Алматының орталық стадиона биыл 32-ші рет ұйымдастырылып отырған қазақстан көбігінің финалында батыс дербиі. Атырау командасы Ақтөбемен кездеседі. В прошлом году, когда в Кубке Казахстана в той самой серии пенальти со счетом 9-8 Ахтубе проиграл Атырау, то свой пенальти не забил только Лионель Струми. Поэтому, я думаю, по-особенному настраивался аргентинец на эту встречу, чтобы... Алгасырган пас. Ойын ережесі бұзылды Думбуяға қарсы. Үш ойыншыдан құрылған қорған. Леонов шәкірттерін ойында бағандап тұралы. Өте керемен тайып соққыс орында алды. Де қақпаға тура депті соңғы сәтте ғана Хаткевич. Сейф жасап допты алаңнан шығарып жерді. Керемет соққы Әлібек Қасым. Көңіл күйлер көтеріңкі. Кәдімгі финал көріп жатырмыз. Қақпаға соққы! Есеп! Бірдене! Атырау! Атырау бірдене есебімен алға шықты. Я, жоқ жерден ұйымдастырылған шабуыл. Күтпеген жерден жасалған соққы. Голдың авторы бұл 13-ші нөмірдегі бойынша Николай Сигнелич. Есеп 1-0. Міне Стасевичтің әуелі жаздырған пасы. Оны баспен ұрған Николай Сигневич. Шаски қайтарғандай болған, бірақ доп-доп шыр көбелек айналып, қақпа торында тулап жатты. Двумя игроками из Беларуси, это связка Сигневич-Тасевич. Кстати говоря, два самых результативных игрока команды. В этом сезоне у Сигневича 9 голов забитых. У Игоря Стасевича 4 забитых гола и 5 голевых передач. Тоже 9 голевых действий в сумме. Попытка здесь была удара. Жайро. Акво. Хорошо сыгрались. Дальше Думбуя. Снова Акво. Акво простреливает. И мяч улетает на угловой. Бывает туда. Я Думбуя. Тырсып жүргенде Жайро жанда. Өз қапталында ойқастап жүр. Бірек. Бірінші таймда шын керек Фредди Гондола мен Ромероны алғы шептен байқамады. Есеп 1-0. Бірінші тайм аяқталды. Голдың авторы Николай Сигневич. Әдемі гол соқты. Стасевич бар 22-ші нөмірде, Игорь Стасевич 17-ші нөмірде, оң қапталда. Жоэль Каямба өте топты шабуыл, бірақ Ақтөбенің бұл шабуылы нәтижесіз аяқталды. Севалястың Николай Сигневич 13-ші нөмірде, Ақтөбеде бүгін Атырауда бүгін осыша жалғыз шабуылша. Мяч футболистов Ахтубе. И снова не держится он у красно-белых. Что произошло? Наурызбек Жагоров. Жагоров, обманное движение. Дальше пас направо. Отсюда Якоб Новак бьет. И выше ворот мяч пролетает. Корнаушыларға тип керзерпілді. Қарында шабуыл Игорь Сасевич. Он алда Каиров бар. Сасевич есейді. Капитан. Қақпаға соққы жасауға мүмкіндік бар. Соққы жасалды, бірақ Каиров. Табы соққы. Я, жерде ойын сықалып қойды Ақтөбенің ойыншысы. Табыр тамашалайық. Орызбек Жагоров қолына доп тиген жоқ. Сондықтан оған қазір бірінші кезекте қорғанысына сауатты ойнау керек. Алғасырған доп және қақпаға соққы жасау қажет. Дарни Ромеро. Қарасыз қандай әдемі пас, және қандай берекетсіз әрекет.
қазан текен табыры доп. Әлбек қасын бұл жолы. Таңжарықов. Севалиос, Хосе, Хосе де сол қапталды қойшыны ойынға қосты. Қақпаға соққы жасаға болады және! Егор Хаткевич! Әдемі қайтарды. Там за защиту отвечают такие парни, как Каиров, Танжариков. А вот Матео Барыч, подача на него следовала. Но мяч в руках в итоге у Егора Хаткевича. И не будет торопиться. 36-летний вратарь. Бежит, бежит. Устремляется смотреть ВАР. Давайте смотреть. Матео Барыча. Улжас Керимжанов. Ну, действительно, откровенно держал. Потом с двух сторон, получается, зажали футболиста Ахтубе на Йоке Керимжанов. Решение Даниара Сахи. И это пенальти! Пенальти получают ахтубинцы на 88-й минуте встречи. Уже мы видим эмоции у болельщиков красно-белых. И Алибек Касым берет в руки мяч. Штатный пенальтист Ахтубе против Егора Хаткевича. Касым Хаткевич, кто кого? Бьет Алибек Касым и забивает! Забивает в левый угол. Алибек Касым угадывает направление полета мяча Егор Хаткевич, но не успевает этот удар парировать. 1-1. Ахтубе счет сравнивает в концовке основного времени матча. Неужели попахивает у нас овертаймами? Ведь не так много времени осталось играть. Будет компенсированное. Да, это несколько минут, но не так много, наверное, шансов того, чтобы избежать у нас дополнительных получаса игры. Западное дерби. Не все здесь так однозначно. А ведь в этом сезоне уже дважды играли эти команды друг с другом со счетом 1-1 в основное время. И здесь вновь ситуация может повториться. Если брать в учет все турниры этого сезона, основные. Так, а что здесь произошло? Пока нам показывали повтор, Ахтубе забивает еще один гол. Забивает Ахтубе 2-1. Что творится? Ничего мы не поняли, мы видим лишь эмоции. Ахтубе, мы слышим лишь эту реакцию невероятную. Ну как так? Как так? Очень обидно, что мы все это не видели в прямом эфире. Ахтубе здесь уже на бросок попадается Идрис Умаев. Валерий Ситало. Вся скамейка Ахтубе выбегает сейчас. Как за какие-то 100 секунд примерно все перевернулось ног на голову. Фредди Гондола-Смит забивает таким неуклюжим, я бы сказал, ударом. Но все же делает свою работу. Отодвинул здесь Жумаханова и еще и меж ног. Пролетает мяч Егору Хаткевичу. 2-1. Что за невероятная концовка? Это какой камбэк? Как быстро меняются эмоции на поле. Болельщики от РАУ уже готовы были праздновать первые трофеи за 15 лет. И тут назначены пенальти. Гол Алибека Касыма с 11-метровой отметки. И пока нам показывали повторы этого гола, Ахтубе забивает еще один мяч. Манжарян тем временем из поля уходит. Матеус Барбоза выходит вместо него. 2-1. Төрт-рет финалға шығып отыр. Бұған дейін бір рет кубок иегері атанып, екі рет финалда қарсыластарына жол берген. Ал Атырауше, Атырау барын салар. Қақпаға соққы! Өте, өте қауіпті соққы. Хаткевичтің өзде осы жерде. Данияр Сахи Шаскиге допты жылдам ойынға қос деген пәрмен берді. Атырау өз тарихында 5-ші рет финалда. Бұған дейін 3 рет финалға шығып кубоктан айырылған. Бір рет кубокқа қол жеткізген. 4-ші рет Қазақстан кубогы уыстарынан шығуға жақын. Алға асырды. Және Данияр Сахидің осы ойындағы соңғы ысқырығы. Аслан әдел. Иә, төрешіге наразылығын білдірді.
Ал Ақтөбенің ойыншылары өз тарихында екінші рет Қазақстан Кубогының егері атанып отыр. Құттықтау қабылдауда. Финалистер финалға шығудың өзі үлкен ерлік, үлкен жетістік. Леонель Астромия осы кубокты қабылдайды және осындай от шашулардың арасында керемет эмоция. Не поднимает сегодняшний именинник. Вот он, день рождения мечты. Леонель Струмия. Кубок Казахстана над своей головой. Ақтөбе обладатели этого трофея. Жархан Женес. Леонель Струмия. Команда капитан ретінде. Дегенмен, өзге де командаластарды барлықта женеске лайық болды. Міне,